Шырғанақ, теңіз шырғанағы, облепиха чайы. Мықты шай бұл. Проживание тебе какой номер? 2003-тен бері шай ішпеген адам ішетін шай бұл. Бұның пайдасы көп, негізі облепиха. Шырғанақ шайының пайдасы көп. Әсіресе мұздаған кезде, суықтаған кезде өте пайдасы бар екен. Одан кейін бойында облепиха шайының, шырғанақ шайының бойында С витамині өте үлкен құрамда екен. Және де басқа да витаминдері бар. Ең маңыздысын айтайын ба? Рәке, ең маңыздысы? Маған ұнаған. Енді әрине дәрумендер көп болған сайын жақсы ғой. Бірақ ең маңызды эффектісі дейді. Негізі жүрек қан тамырлы ауруларында, инфарктта, мысалы, жүрек ақауларында көбінесе тамырларда бляшка дейді. Солар тұрып қалады, майлы, атеросклероз. Осы енді алаң қалумен ғой бәрі. Осы облепиханың несі жаңа шай ішкен кезде сол тамырлардағы ерітеді деген не бар да. Сол қанда майдың тромбтары тұрмайды сонда. Сонда атеросклерозға әкелмейді. Алдын алады бір жаман айтқанда инфарктын. Жаңа қан айналымын дұрыстайды, жүректің дұрыс соғуын ретке келтіреді. Одан кейін жаңа жүйке жүйесінің шаршаңқырауына кері әсер береді, сергітеді деп көптеген пайдасын айтқан екен. Бұл қазірше бұндай шай біз қазір көшердеміз. Момышылы Жұбанов көшесінің қиылысында. Екінші алған жоқпыз. Жарнама емес десеңізші. Сіздерге пайдасы болсын деп айтып отырмыз. Пайдасы тисін деп. Аллах тағала берекесін берсін. Жүрген жерде пайдалы нәрсемен бөлісіп жүргенге не жетсін. Пайдаларыңызға жаратыңыздар. Шырғанақ шай деп қазақша айтсаңыздар да болады. Кейбір жерде бұған шай қосып береді екен, қызыл шай. Бұны ең таза өзін қайнатып ішкен жақсы ғой. Бал қосып ішсеңіздер, енді тіпті пайдасы құнары арта түседі әке? Жоқ, негізі мен қарсым балды шайға немесе осындай ыстық сұйықтарға қосып ішкен, өйткені бал ыстық тиген кезде, ыстыққа түскен кезде өзінің құрамын өзгертеді. Эффектісі өзгеріп кетеді. Балды жеп жұтып қойғаннан кейін барып. Балды жеп барып ішіп отырсаңыз басқа әңгіме. Жақсы.